Грекия астанасы Афинада АКШ президента Барак Обамаға қарсы наразылық соңы жаппай тәртіпсіздікке ұласты. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша ереуілге 3000 адам қатысқан. Олар отты шөлмектер лақтырып, полицияны таяқпен ұрып, Америка елшілігіне дейін бармақ болды. Бірақ тәртіп сақшылары көзден жас ағызатын газ шашып, оларға тойтарыс берген. Абырой болғанда қақтығыс салдарынан ешкім зардап шекпеді. Айта кетейік, Обама Грекияға президенттік мерзімі кезінде мойнына алған міндеттемелерді орындау барысын саясаткерлермен талқылау мақсатында келген.